Алматыдағы кинопарк Үңбір IMAX Есентай кинотеатрында «Ваш вес Федор Достоевский» фильмінің тұсаукесері өтті. Премьера әлем әдебиеті классигінің туғанына 200 жыл толуына орайластырылды. Фильм МО қоғамдық қорының тапсырысы бойынша Қазақстан православ шіркеуінің қолдауымен түсірілген. Бұл деректі фильм бе, әлде көркем картина ма? Тілші бейнематериалынан білейік. Премьера алдында шағын үнсіз сахна қойылды. Бұл интерпретация көрерменді Федор Достоевскийдің әлеміне бағыттайды. Фильмде жазушы тағдырының ең ауыр кезеңдері қамтылған. Өмірге келген Мәскеу қаласынан бастап, ату жазасына кесілген Петербург қаласы, Омскідегі каторга картинаның өзегіне айналған. Әсіресе жазушының қазақ жері Семейдегі рухани түлеуі жеке сахна ретінде көрініс тапқан. Знакомство с Чеканом Валихановым в Омске. Достоевскийдің Шоқан Уәлихановпен Омскіде танысуы, одан әрі Семейдегі кездесулерін толық сахна ретінде көрсеттік. Бұл сахнаны жасауды 20-шы ғасырдың басында фильмнің алғашқы режиссері армандаған. Біз оны жүзеге асырдық. Шоқанға арналған сахнада атақты орыс хоры Абай өлеңіне жазылған ән орындайды. Мы сняли песнь Чекан. Басты рөлдегі актер атақты ресейлік биші Владимир Беляйкин. Шоқан Уәлиханов рөлінде Қарағанды орыс драма театрының жетекшісі Дана Еспаев. Фильм өне бойы музыкамен сүйемелденген. Если вы будете произведение Достоевского читать с иронией глубокого чувства, Достоевский шығармаларын терең ирониямен сезіне отырып оқысаңыз қорықпайсыз, және бұл сіздің қорғанысыңыз болады. Өмірдегі күйзелістерге иммунитет қалыптасады. Потрясений, ну от всего то, что человек переживает. Достоевскийдің өмірін кітап бетінен ғана емес, енді экраннан көруге мүмкіндік бар. Алайда бұл деректі фильм бе, әлде көркем картина ма? Бір анығы, фильмдегі деректер жазушының жеке тағдырынан алынды, бірақ тамаша актерлік шеберлік картинаның көркемдігін арттырған. Гүлжан Көленқызы, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматы.